Қуатты аймақ, қуатты Қазақстан. Осындай атаумен елордада өтіп жатқан Алматы облысының күндері спорттық сайыспен жалғасты. Аймақ басшысы Амандық Баталов бастаған жетісу волейбол командасы мәжіліс депутаттары мен мемлекеттік кірістер комитетінің мамандарынан құралған сарыарқа клубымен бәсекеге түсті. Жолдастық кездесуде қарсыластар әдемі ойын үлгісін көрсетіп, өзіндік шеберліктерін паш етті. Кәсіби волейболшылар секілді көсіліп ойнаған облыс әкімі де ақ допты ұршықша иіріп, өз командасының жеңісіне қомақты үлес қосты. Бұл тартыста кімнің ұтқаны маңызды емес, бастысы жастарға салауатты өмір салтын насихаттау, дейді ардагер волейболшылар. Конечно, ұтқың келеді рас спортпен алаңға шыққаның, но ең бірінші мынау қарым-қатынас, аралас, бір-бірімізбен сыйластық сондай. Волейбол өте интеллектуальный и интеллигентный ойын. Екі площадка, арамызда сетка и ең бірінші анау команда, ұйым. Сол ұйым жақсы ойнаса, жеңіске жетеді. Сол мақсатымыз.